Қайырлы кеш, достар, қалайсыздар? Бүгін логикалық ойын ойнаймыз. Қазір Ақкербесті шақырамын. Ақкербес, мына жерде көріп тұрсыздар ғой, иә, әртүрлі түсте, әртүрлі формада бір, екі, үш, төрт деген тұр. Бір, екі, үш, төрт. Енді сен осыны қойып, былай қарағанда бір, екі, үш, төрт болатындай істеп берші. Қайда? Білмеймін, былай орындарын ауыстырасың, бір нәрсені бүйтіп ауыстырып көресің. Мына жер екі болып қалды, төрт болып қалды, екі болып қалды, төрт болып қалды деген сияқты. Мына жақтан бірді бастайын ба? Иә, мына жақтан санағанда бір, қазір мына жақтан санағанда бір, екі, үш, төрт болып тұр ғой, иә? Иә. Мына жақтан санағанда бір, екі, үш, төрт болу керек. Жоқ, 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 бір фигураның ғана орнын ауыстырасың. Мына. Иә. Жоқ, не, әлі бір, екі, үш, төрт болып тұр, бірақ біреу ақ ненің орнын ауыстырып, бүйтіп қоясың. Мынаны ауыстырсаң, төрт, екі, төрт болып қалады. Енді қайсысын ауыстыруға болады? Біреу ақ, біреу ақ, Ақкербес, логикаң қайда кетті? Біреу ақ, Ақкербес. Білмеймін. Егер сен дұрыс тапсаң, мына 1000 теңге саған. Не врешь? Нет, не вру. Бізде мектепте логика деген жоқ қой еді сабақ. Мектепте логика жоқ болса, өмірде бар ғой логика. Саған бөлек сабақ керек па, логика деген? Мхм. Босай. Ей, мынау екеу, мына екеуінің орны ауысып кетті ғой, керемет. Мама, ғой. Білмеймін. Оның жауабын көрсетсеңші. Қара, 1000 теңге саған. Какой пахнет. Духами пахнет. Босай. А екеуі, а екеуі Жоқ, біреуінің ақ орнын қозғалтасың. Қалай? Білмеймін, бір, екі, үш, төрт. Мына жақтан санағанда бір, екі, үш, төрт болу керек. Жоқ, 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 жоқ. Я же за один раз взяла. Жауабын көрсетші. Таба алмадың ба? Онда 1000 теңге бермеймін. Иә, қалтама салып қояйын, әйтпесе қазір алып қояды бұл. Қалтама салып қойдым. Бір, екі, үш. Так нечестно. Біреу ақ қозғалттым. Күшті ма логика? Күшті ойын болды ма? Маған қызық ойын болды. 1000 теңге өзімде қалды. Үйде балаларыңызбен ойнап көріңіздер. Үйде кез келген затты алып, осылай қойып ойнай бересіздер. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.